қазіргі таңда елімізде мүгедектігі бар адамдар үшін мемлекеттік деңгейде кедергісіз ортаны қалыптастыру жүйесі жүзеге асырылып жатыр мүмкіндігі шектеулі жандар қоғамның толыққанды мүшесі ретінде сезіме үшін оларға барлық жағдай жасауы тиіс алайда өңірде кей шағын және орта бизнес субъектілері мүмкіндігі шектеулі жандардың проблемасын ескере бермейді айталық бұйыл сәуір мен шілде айында өңірімізде 259 әлеуметтік бизнес нысандарына тексерулер жүргізілген нәтижесінде бірқатар объектілерде пандустар мен көтере құрылғылар талапқа сай болмаған кейбір ғимараттардың алдында тактильді ескерту жолақтары мүгедектерге арналған автотұрақ құрастырылмаған мысалы аққайын Тайынша, мамлют аудандарында пошта бөлімшелерінде сауда орындарын ішінде санитарлық тораптар жоқ көздері нашар көретін жандарға арналған мекеме атауы жазылған тақтайшыларда да орнатылмаған ходе проведения мониторинга әлеуметтік нысандардың бір қатарында мүгедектердің проблемалары ескерілмеген мәселен полиция бөлімінде жамбыл аудандық сотының маңында келировка ауылдық округ әкімдігінің аппараты ғимаратының жанында мүгедек жандардың өтеулеріне кедергі келтіретін бөгеттер бар тексеру нәтижелері бойынша ұсыныстар берілді жыл соңына дейін бұл бұзушылықтар жойылуы тиіс алайда әкімшілік жазаға тартылады